Саламатсыз ба? Мендегі мәселе енем жайлы. Тұрмыс құрғаныма 5 кетіп баратыр. Қалай айтсам екен, үлкен пенсиядағы кісі 70-те жоқ жерден ұрыс шығарады. Осы уақытқа шейін үндемей, қойш үлкен кісі ғой деп сыйлап мамалап келдім. Соңында сенің жақататын қадір қасиетің жоқ деп кесіп айтты. Бір балам бар, скоро 4-ке аяқ басады. Әлі сөйлемейді, мені кінәлайды. Жыласа да мен кінәлі, ауырса да мен, в общем бәріне мен кінәлі, миымды жей береді. Уже кіршаң кетіп қалған сияқты, ұмытшақ, сөзді дұрыс түсінбей шапшаң етіп шыға келеді. Кеше осындай жағдай болды. Балама пышақпен алма беріп отыр екен қадап, олай бермеңіз. Бата тимей қата тиіп, аузын тіліп кетсе қайтесіз деп ем. Сарнамашей, 4 бала тапқам. Сенен жақсы білем, үйретпей қаншық дейді, қаным басыма шапты. Сол жерде ұрсыз басталып кетті. Кет, көзіңді құрт деп шапалақпен ұрды. Сковородкадағы макаронды жерге лақтырып жіберіп, мені лақтырды деп күйеуіме звондап ұрды деп жала жауып, өтірік айтты. От идол күйеуім, бірақ сенбет біледі мамасының қосып сөйлетінін. Тастап та кете алмайды. Бауырларын, шаршап кеттім. Қандай кеңес бересіздер?